Біздің компанияға төмендегі дәрілік заттарды өндірумен айналысатын өндірістік бірлестіктің құрамына кіреді. Өнімді өндіру үшін біз ГМО талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қалынаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблетка машиналары, полимерлік линқа мен фольгаға таблеткаларды орауға арналған автоматты желі, және басқа жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Өткен жылдың басында біз пенициллин флакандарында биологиялық өнімді жеткізуге үлкен тапсырыс алдық. Пенициллин бөтелкелері ұнтақтарды, түйіршіктерді және сұйықтықтарды мөлшерлейтін шыны бөтелкелердің бұзылуын білдіреді. Біздің кәсіпорында тапсырысты жүзеге асыру жаңа жабдықты сатып алмау мүмкін болмады. Бізде құю және жабу алаңында пластикалық бөтелкелерді құюға арналған жабдық бар. Біз пенициллин бөтелкелерін толтыру және жабу үшін жабдық сатып алуды шештік. Шыршаларды жабу бұл шыршаларды автоматты түрде беру және бүктеу процесі. Біз пенициллин құтыларын толтыру және тығындау үшін заманауи жабдық сатып алуды шештік. Ол биопрепараты пенициллин құтыларға автоматты түрде беруді және құюды қамтамасыз етуі тиіс еді. Мен біздің кәсіпорында бас инженер лауазымында 10 жыл жұмыс істеймін. Өз жұмысымды сапалы атқаруға және тек мамандармен жұмыс істеуге дағдыланғанмын. Мен құю машинасын таңдау мәселесіне бағытты қарадым. Мен интернетте жабдықты іздеу үшін пайдаланбадым. Өткен әдемі суреттің артында кәсібі емес адамдар жүрі жасырылады. Мен Мәскеуде өткен фармацевтикалық өндіріске арналған жабдықтар, шикізат және технологиялар халықаралық көрмесіне қатыстым. Бөтелкеге құюға арналған машиналар әлемнің әр түрлі елдерінен көптеген кәсіпорындар ұсынылды. Мен өзімнің талаптарыма ең лайықты үшеуін таңдап, өкілдерден байланыс алдым. Таңдалған автоматты жабдық басшылықпен келісіліп, содан кейін жеткізу туралы келісім жасалуы керек еді. Кәсіпорынға оралғаннан кейін мен жабдық өндіруші кәсіпорындар өкілдерімен телефон арқылы хабарласа бастадым. Германиядан келген компания құюға арналған жабдықты жеткізуге келісті, бірақ ол жеке келіп, келісім шартқа қол қоюды өтінді. Өкінішке орай, мен Еуропалық одаққа бара алмадым, өйткені менде виза жоқ. Оны рәсімдеу процесі кем дегенде 3 айға созылады. Қытайдан келген бір компания өнім каталогын поштаға жіберді. Мен ұзақ уақыт таңдадым, бірақ жабдық пенициллин бөтелкелерін толтыра ала ма, құрылғының өнімділігі қандай екенін анықтай алмадым. Краснодардың үшінші өндірушісі мені тыңдап, үлкен тапсырыс көлеміне сілтеме жасай отырып, жабдықты тек 6 айдан кейін жасай алады деп жауап берді. Мен бас тартуға тура келді, өйткені машина қысқа мерзімде қажет болды. Көлікті табу керек болды, мен мұны өзім жасай алмайтынымды түсіндім. Бұл менің сенімділігімді азайтты. Алайда, бұл жерде маған Краснодар компаниясының менеджері көмектесті, ол фармацевтикалық жабдықты жеткізу бойынша маманға кеңес берді. Ол жабдықтың басқа нұсқасын таба алды. Оның кеңесіне құлақ асып, мен Мәскеуден келген делдалға маманға жүгіндім. Содан кейін мен дұрыс нәрсені істеп жатқанымды әлі білмедім. Компания менеджері мені тыңдап, бөтелке материалы, қажетті өнімділік, жабдықтың қателігі туралы бірнеше нақтылатын сұрақтар қойды. Мені оның кәсібі және іскерлік көзқарасы қуанды. Алдын ала кеңес алғаннан кейін ол пенициллин бөтелкелерін толтыруға және жабуға арналған машинаны ұсынды. Осы компанияның маманы жабдықтың өзін және оның мүмкіндіктерін айқын көрсететін машинаның ұсынылған нұсқалары бар бетінен поштаға жіберді. Жабдықтың жұмыс аймағы сыртқы факторлардың әсерін болдырмау үшін пластикалық қалқандармен жабылған. Жабдық үстелінде пенициллин флакандарында 2 науа орнатылған. Машина тор баспалтын болаттан жасалған, келісім шарт жасалғаннан кейін 40 күн өткен соң, біз пенициллин құтыларын толтыру және тығындау үшін жұмыс жабдығына ие болдық. Және 3 аптадан кейін тапсырысты орындап, клиентке биопрепаратты жеткізе бастадық. Машина жақсы жұмыс істеді. Ешқандай ақаулар болған жоқ. Бастапқыда мен өз тәжірибеме сүйене отырып, менеджерді таңдауға күмәнмен қарадым, бірақ мен әрқашан оқып, кәсіп қолға сенуден қорықпау керек екенін түсіндім. Қолға